Кәсіподақтар федерациясының кезекті съезі өтті. Елордада ұйымдастырылған жиынға өңірдегі өкілдер онлайн арқылы қатысты. 26-шы съезде қаралған басты тақырыптың бірі еңбек адамның жайы. Сондай-ақ алдағы 5 жылға арналған жаңа стратегия қабылданды. Бұл бағдарламаның негізгі мақсаты жұмысшылардың құқықтарын қорғау, олардың өмір сүру сапасын жақсарту жолында жұмыс істеу. Яғни еңбек адамы өзін қолдайтын, қорғай алатын ұйымның бар екенін сезінуі қажет. Енді бұл съездің маңыздығы ол үлкен сұрақтар қаралып отыр. Ең бірінші сұрақтың біреуі ол осы біз 2020-2025 жылдарға арналған жұмыс стратегиясы бекітіледі. Ол стратегия жұмыс стратегиясында ең біріншісі ол мына жұмысшылардың әлеуметтік қорғалуын қамтамасыз ету және еңбек адамдардың лайықты күн көру деңгейін қамтамасыз ету болып қаралып жатыр. Енді бұл съездің күн тәртібінде 9 маңызды сұрақтар қойылған. Күн тәртібі бойынша қазір қаралып жатыр. Әрбір сұрақтардың бәрі өздерінің бір маңыздылығын білдіреді. Съез барысында осы кәсіподақтардың алдағы 5 жылға арналған стратегиясын қабылдадық. Бұл стратегияда кәсіподақтар қозғалысының жаңаруын, реформалау, жаңа леп берілетін акценттерін атап өтті басшымыз. Сонымен қатар мына еңбек дауының алдын алу және еңбек ақы төлеу жүйесін жетілдіру жөнінде де әңгіме болды. Өйткені еңбек адамының еңсесі биік болу керек, ол еңбек адамы лайықты өмір сүру керек. Айта кетейік, облыстық кәсіподақ орталығында 131 мың мүше бар. Мыңнан аса бастауыш, 20-дан аса салалық ұйым бар. Олар жұмысшылардың еңбек және әлеуметтік құқықтары мен мүдделерін сенімді қорғау жолында жұмыс істеп келеді.